Ассалаумалейкум, құрметті көкпар сүйер қауым, көкпардың жанашырлары. Мемлекет қайраткері, социалистік еңбегері Асанбай Асқаров атындағы 9-ші рет өтіп жатқан халықаралық жарыстың кезекті күнгі ойындары. Сіздердің алдарыңызда Тәжікстан Республикасының командасы мен Қытай мемлекетінен келген команданың арасында кездесуді тамашалайтын боласыздар. Мінекей, екі команда жалауын желбіретіп көкпар алаңының ортасында келе жатқан жағдай бар. Ал енді осы жарысқа 7 мемлекеттің командалары қатысуда. Екі топқа бөлінген командалар бірінші А тобында Қазақстан 1, Ресей, Өзбекстан және Моңғолия командалары өнер көрсетсе, Б тобында Қазақстанның 2, Тәжікстанның, Қырғызстанның және Қытай мемлекетінің командалары өнер көрсетуде. Алаңда қазылық еткен төрешілер ұлттық дәрежеде төреші Нұрхан Айтбаев, Қазақстан. Көмекші төрешілер Қайыржан Дүйсеков, Қазақстан. Сейділла Жалилов, Қазақстан. Мінекей алаңдағы төрешілер осы ойынға қазылығын, төрелігін, әділдігін айтатын. Тәжікстан құрама командасы мына құрамда өнер көрсетеді. Бірінші нөмірде Дороходжан Холов, Алтынбек Ибрагимов, Жайдар Құралбаев, Ғалымжан Ақылов, Данияр Смаилов, Бағдат Еркебаев, Нұржігіт Абдрахов, Бақытжан Дәуренбеков, Қайсар Махамбетов, Бақтияр Ақпаев, Нұрдәулет Момынов құрамында. Қытай мемлекетінен келген команда мына құрамда өнер көрсетеді. Ғани Шыныбек, Самат Шыныбек, Медет Ботай, Баубек Әлібек, Ерғали Текесбай, Пернебек Бейдалиев, Бөлебай Көккөз, Азамат Қонысбай, Кендебай Әбішев, Әуесхан Мұрзабай, Нұрбек Қонысбай, Ардақ Қонысбай. Мінекей команданың құрамымен сіздерді таныстырып өттім. Ал енді жасыл киімде, жасыл көк киімде Тәжікстан Республикасының командасы. Мінекей ал нөмірлері сары, көріп осыдар. Ал қара көк киімде Құлжа командасы, Қытай мемлекетінен келген. Мінекей сіздердің ажыратуға дұрыс болсын деп мен команданың үстіндегі киімдерін. Мінекей алаңдағы төреші Нұрхан Айтбаевтың белгісінен кейін ойын басталып та кетті. Мінекей кіші шеңбердегі серкені бірінші болып қазір көтерген Тәжікстан Республикасы командасының ойыншысы 11-ші нөмірде Нұрдәулет Момынов. Тәжікстан командасы шабуылды бастады. Мені көріп осыдар, серкені көтеріп тақымына басып алған шабандоз. Тақымындағы серкені ешкімге ұстатпай, атының мықтылығының арқасында. Қараңыздар, көкпар алаңында ойқастатып, оңды-соңды. Мінекей, тағы да атының басын ұршықша ерген Нұрдәулет қазір тақымындағы серкеге жармасқан қытайлық шабандоздар қалайды тартып алуға тырысуда, бірақ одан ешқандай нәтиже шығар емес. Мінекей, серке әлі де сол Нұрдәулеттің тақымында. Қазандықтың төңірегінде қарбалас сәт. Мінекей, қауіп сейілді. Қазір тәжікстандық шабандоз бен қытайлық шабандоздың арасындағы тартыс текетірес, серке кімді кетір екен. Ал енді құрметті көрермендер, мінекей серкені қытайлық шабандоз тартып алды. Мемлекет қайраткері, социалистік еңбегері Асанбай Асқаров атындағы халықаралық жарыс 9-ші рет жалауын көтерді. 7 мемлекеттің командалары бас қосқан жарыста 8 команда 2 топқа бөлініп, А тобы және Б тобында өнер көрсетуде. Қазақстан Республикасынан 2 команда қатысуда. Қазақстанның бірінші және екінші құрама командасы мінекей. Тәжікстандық шабандоздар алғашқы салымға қол жеткізді. Ойынның 3-ші минуты. Мінекей. Екінші нөмірде Алтынбек Ибрагимов.
Мінекей ойын жалғасын табуда. Есеп 1-0. Тәжікстан Республикасының командасының пайдасында. Қазір Серкені қытайлық шабандоздар көтеріп тақымына басып алды. Мінекей көріп отырсыздар. Бірінші нөмірде Ғани Шыныбек. Өкінішке орай Серке көкпар алаңы сыртына шығып кетті. Қазір Серкені көкпар алаңында шеңберге тастатады да, екі командадан бір-бір шабандоз ортаға шығады. Қазақша айтқанда жекпе-жек. Мінекей Серкені шеңбердің ортасына әкеп тастады. Кімдер шығар екен? Нұрдәулет Момынов, тәжікстандық. Мінекей әп-сәтте Серкені көтеріп тақымына басып алды. Көріп отырсыздар. Серке сол Нұрдәулеттің тақымында кетіп бара жатыр. Құлжа командасының шабандоздары, мінекей салым, құрметті көрермендер. Нұрдәулет Момынов, мінекей ойынның 6-шы минуты. Бірінші бөлігінің, мінекей Нұрдәулеттің салымын көрдіңіздер. Жеке қазандыққа келген Нұрдәулет, туып келген қарсыласын өткізіп жіберді, атының басын тежеп, сүйтті де атын кілт қазандыққа қарай бұрып, қазанға тіке барған Нұрдәулет тақымындағы Серкені қазандықтан бірақ шығарды. Есеп 2-0. Тәжікстан Республикасының командасының пайдасында. Тағы да тәжікстандық шабандоз көтерді. 4-ші нөмірде Ғалымжан Ақылып. Серке үшін таласып жатқан екі команданың шабандоздары, мінекей қараңыздаршы. Қазір Серке тәжікстандық шабандоздарда 2-ші нөмірде Алтынбек Ибрагимов. Серке қазір ауысты. 4-ші нөмірде Ғалымжан Ақылыптың тақымында. Мінекей Ғалымжан Ақылып қазір шабуылды бастауға тиісті. Атының тізгінін қоя беріп, мінекей атына қамшы салған. Бірақ Құлжа командасының шабандоздары да Ғалымжанды ортаға алған болатын. Қараңыздаршы, атының басының қайымдылығы атын тоқтатып қарсыласын бәрін өткізіп жіберген Ғалымжан қазандыққа барды-ау, бірақ тақымындағы Серкені шығарып қазандыққа тастауға жүрексінді ме? Кейін қарай қазір көкпар алаңының ортасына қарай шауып шығып, командалық әріптесі Бақтияр Ақпаев қауысты. Серке Бақтияр Ақпаевтың тақымында. Мінекей Бақтияр не істер екен қазір? Қазандыққа текеге келген Бақтияр Ақпаев, мінекей аят деген ай. Бақтияр тастау сәтте қайтадан мүдіріп, Серкені тақымына тартып басып алды. Не деген қолайлы сәт, қазандықтың төңірегінде тақымынан шығарып лақтырып жіберген сәтте Серке қазандықтың ішінен бірақ шығар еді. Бірақ Бақтияр да бұл жерде сәл кідіріп қалып, тақымына қайтадан Серкені басып алған жағдайы бар. Мінекей қазір қазандықтың төңірегінде командалық әріптестерімен бірігіп Бақтияр Ақпаев не істер екен? Мінекей тәжікстандық шабандоздар шабуылда, бірақ Құлжа командасының шабандоздары да қорғана білуде. Не істер екен? Қазандықтың жанында қауіпті жағдай, бірақ бұл жерде Бақтиярға қазандықты бағындыруға. Мінекей Бақтияр Ақпаев Серкені қазандықтың ішінен бірақ шығарды. Мінекей
Мінекей командалық әріптесімен бірігіп келесі салымға қол жеткізген Бақтияр Ақбаев. Мінекей үшінші салымға қол жеткізді. Ойынның бірінші бөлігінің 10-ші минуты болатын. Есеп 3-0. Ал енді құрметті көрермендер, осы халықаралық жарысқа қатысып жатқан командалар жаңа мен санын айттым. 7 мемлекеттің командасы бас құрады. 8 команда жарыста өнер көрсетуде. 2 топқа бөлінген А тобы және Б тобы. Қазір сіздер Б тобындағы командалардың ойынын тамашалайсыздар. Тәжікстан мен Қытай мемлекетінің командалары. Бұ тобында сонымен бірге Қазақстанның екінші және Қырғызстан Республикасының командалары өнер көрсетуде. Ал А тобында Қазақстанның бірінші құрамасы, Ресей және Өзбекстан және Моңғолия мемлекетінің командалары өнер көрсетуде. Ал енді осы жарысты өткізіп жатқан халықаралық деңгейде Қазақстан Республикасы Туризм және Спорт министрлігі, сонымен бірге Қазақстан Республикасы ұлттық спорт түрлері қауымдастығы және Көк бөрі федерациясы екенін айтып кеткім келіп отыр. Ал енді сонымен бірге бұл жарыс оңтүстік Қазақстан облысы Шымкент қаласының Асанбай Асқаров атындағы атшабарында өтуде. Жарысты ұйымдастырушы оңтүстік Қазақстан облысы туризм және спорт басқармасы, сонымен бірге ұлттық ат спорт түрлері қауымдастығы және Ат спорт Көкпар федерациясы және ұлттық спорт түрлері мектебі осыны өткізіп жатқан, осының жаңағы алаңын, спорт алаңын, мына қазандықтарды барлығын жөндеп, осындай жағдай жасап, осы жарыстың өтуіне үлкен еңбек еткен облыстың ұлттық спорт мектебі екенін айтып кеткім келіп отыр. Ұлттық спорт мектебінің директоры Ғани Ахметбаев мырза. Мінекей көріп отырсыздар, осы қазақтың қанында бар төл спортымыз көкпар ойыны жанданып әлем деңгейіне көтерілсе, нұр үстіне нұр болар еді. Мінекей Азия көлемінде көкпарымыз шабылып атыр. Барлық Орта Азиядың аттың үстінде жүрген азаматтар көкпар тартады. Ал енді мынау Ауғанстанда бускаши дейді, тәжіктеріңіз тартады. Мінекей сіздердің алдарыңызда өзбектеріміз, қырғыз ағайындарымыз. Ал енді мынау араб мемлекетінде бұл ағайындарда аттың үстінде жүр, аттың үстінде жүріп өнерлері бар. Ал енді шынын айтқанда Европаның өзінде, Европаның барлық немістер, финдеріңіз, шведтеріңіз барлығы атқа мінеді. Онда айта тұрайық. Мына венгерлеріңіз. Ал енді 1997 жылы Европаның төрінде үлкен ат спорт фестивалі өткен болатын. Бірінші рет Қазақстанның құрама командасы алғаш рет сол фестивальге қатысып, әр ел өзінің аттың үстіндегі өнерін көрсететін болатын. Болған біз осы қазақтың қанында бар төл спортымыз көкпар ойынын көрсетіп, сонымен бірге аударыспақты, қыз қууды, теңге алуды көрсеткен болатынбыз. Мінекей сол бүкіл дүниежүзілік ат спорт фестивалінде Қазақстан құрама командасы бас бәйгені алып қайтқан болатын. Мінекей сонда Европадағы көрермендер сол атшабарда тұрып, түрегеп тұрып, қол шапалақтап атты жаңа Қазақстан құрама командасына, сол Қазақстан құрама командасымен бірге жаңағы атшабардан бірге шығып кеткендей жағдайлар болды. Соны көрдік. Ал енді Канаданың хоккейі мына спорт түрінің мен салыстырғанда оның жолында қалып кетеді екен деген бізге баға берген болатын. Мінекей сол ұлттық спортымыз көкпар ойыны сіздердің алдарыңызда. Мемлекет қайраткері, социалистік еңбек ері Асанбай Асқаров атындағы халықаралық жарыс 9-ші рет жалауын көтеріп, мінекей 7 мемлекеттің басын құрап өткізіліп жатқан жарысты тамашалап отырсыздар. Әзірге тәжікстандық шабандоздар мерей үстем болуда. Есеп 3-0. Мінекей Құлжа командасының шабандоздары әзірге ешқандай қарсылық көрсете алмай жатқан жағдай бар.
Атты секіртуге болмайды. Жекпе-жекке шыққан ережеге жат қимыл. Егер атты секіріп, ат тұяғымен ойыншыға қарсылас, ойыншыға жарақат әкелуі мүмкін. Ал ереже бар арнайы, сол ережеге сәйкес жарыс өту керек. Атты секірткен аттың тұяғы қарсыласының атының үстіне шыққан жағдайда төреші ойынды тоқтатып, қарсыласын көкпараланың сыртына шығарып жіберу керек еді. Бұл жерде аттың аяғы көтеріліп, қарсыласының үстіне шыққан жоқ. Көрдіңіздер, сондықтан да төреші ойынды тоқтатқан жоқ. Қазір мінекей төрешінің ысқырығы. Кезекті жекпе-жек, екі командтан бір-бір шабандоз ортаға шықты. Тағы да тәжікстандық шабандоздың мерей үстем болып, серкені көтеріп тақымына басып атыр. Мінекей көрбостар сол тақымына көтеріп басып алды. Серке тәжікстандық шабандоздардың тақымында. Әркім өзінің ептілігін, сол көкпар ойынның қырсырын жақсы меңгерген шабандоз бұл жерде өзінің жақсы өнерімен көзге түсіп, сол шеңбердің ортасында жатқан серкені бірінші боп көтереді. Мінекей қазір серкені тәжікстандық шабандоздар көтеріп, командалық әріптесіне ауысты. Командалық әріптесі қазір тәжікстандық, мінекей, бірінші нөмірде Дороходжан Холов, тәжікстандық шабандоз, түркімен елінде дүниеге келген. Мінекей, Дороходжан Холовтың тақымында өкінішке орай серке көкпар алаң сыртына шығып кетті. Қазір алаңдағы төреші серкені тағы да көкпар алаңдағы шеңберлердің біріне тастатады да, екі командтан бір-бір шабандоз ортаға шығады. Алаңдағы төреші Нұрхан Айтбаев, ұлттық дәрежеде төреші, Қазақстан Республикасының төрешісі. Мінекей, кезекті жекпе-жек, көріп отырсыздар, ойын жалғасын табуда. Мен жаңа ойымды түйіндейін, жаңа осы көкпар жөнінде сол аттың үстінде жүрген елдерді, мына Европа елдерін атап кеткен болатын. Ал енді сонымен бірге мынау Американың штаттарында аттың үстінде өнер көрсетеді, аттың үстінде жүреді. Онда айтып отырайық. Өкінішке орай ойынның бірінші бөлігі аяқталды. Мінекей көріп отырсыздар, алаңда төрешінің ысқырығы. Есеп 3-0. Мінекей құрметті көрермендер, ойынның екінші бөлігі алаңдағы төреші Нұрхан Айтбаевтың белгісінен кейін басталып та кетті. Есеп 3-0 Тәжікстан Республикасының командасының пайдасында. Әзірге ойынның екінші бөлігі. Мінекей жаңа осы көкпар жөнінде кішкене тоқталып, мынау аттың үстінде жүретін елдерді, мемлекеттерді мен ойынның бірінші жартысында айтып өткен болатынмын. Ал енді келешекте осы көкпарымыз әлем деңгейіне көтеріліп жатса, нұр үстіне нұр болар еді. Әр елдің, әр мемлекеттің өзіне тән, өзінің ұлтына тән спорттық ойындары бар. Оны сіздер мынау Азия ойындарында, сонымен бірге әлем біріншіліктерінде, мынау олимпиадалық ойындарда көріп тамашалап жүрген жағдайларыңыз бар. Ал енді біздің Қазақтың қанында бар төл спортымыз көкпар ойыны. Мінекей Азия көлемінде шабылып жатқан жағдай бар. Ал енді келешекте осы Орта Азияның біріншілігі, Орта Азияның кубогы өтіп жатса, сонымен бірге әлем чемпионаты, әлем біріншілігі өтіп жатса, нұр үстіне нұр болар еді. Мінекей сол тұғырда мінекей жұмыстар жасалынып жатыр. Мына жарыстар өтіп жатыр. Келешекте сол деңгейге жетіп жатсақ, бұл біздің үлкен табысымыз екені не дау жоқ. Мінекей қазір сол Асанбай Асқаров атындағы халықаралық жарыстың 9-шы рет жалауын көтерген жарыстың кезекті күнгі ойындары Тәжікстан мен Қытай мемлекетінен келген құлжа командасының арасындағы кездесу. Мінекей әзірге есеп 3-0 тәжікстандық шабандоздардың пайдасында. Ал енді осы жарысқа Қазақстан мемлекеті екі команда, бірінші және екінші құрама командалары қатысуда, оны да айта тұрайық. Ал енді осы Қазақстан Республикасының чемпионаттары өтуде. 2001 жылы Қазақстан Республикасының бірінші чемпионаты Шығыс Қазақстан облысы Өскемен қаласында өткен болатын. Мінекей, содан бері қарай Қазақстанның 10 чемпионатын өткіздік.
жастар арасында чемпионатымыз өтіп жатыр. Сонымен бірге бірнеше халықаралық деңгейде жарыстар өтіп жатқан жағдай бар. Көршілес Қырғызстан Республикасы президентінің кубогіне қатысып жатқан жағдайымыз бар. Осының барлығы мынау ұлттық спортымыз көкпардың төңірегіндегі біздің қол жеткізген үлкен жетістігіміз. Ал енді Қазақстан Республикасы туризм және спорт министрлігі тарапынан әр облыстарда ұлттық спорт мектептері ашылып, сол ұлттық спорт мектептерінде арнайы жаттықтырушылар жұмыс жасап жатқан жағдай бар. Мынау осы ұлттық спорт көкпар ойынын үйретіп, біздің келешегіміз жастар, жастарға үйретіп жатқан жағдай бар. Сонымен бірге мына чемпионаттарымыз өтіп жатыр. Ал енді сол Қазақстан Республикасының командаларынан жасақталған екі команда, екі құрама осы жарысқа қатысуда. Қазақстанның бірінші құрама командасы және Қазақстанның екінші құрама командасы. Ал құрама сапында Алматы облысының командасының ойыншысы, сонымен бірге Астананың Тұлпар командасының ойыншылары, сонымен бірге оңтүстік Қазақстан облысының, сонымен бірге Жамбыл облысының Әулиеата командасының шабандоздары өнер көрсетіп жатыр. Оны айта отырайық. Мінекей, бұл біздің жетістігіміз үлкен мынау ұлттық спорттағы. Ал енді осы жетістігіміз арта түсіп, Құда қаласа, Азияның біріншіліктері, Азияның кубогы, әлем біріншілігі, әлемнің чемпионаттарына, сонымен бірге жаңа олимпиадалық ойындарға, мынау Азия ойындарына шығып жатса, Қазақтың ұлттық спорты нұр үстіне нұр болар еді. Ал енді мінекей ойынға тоқталайық. Қазір тәжікстандық шабандоздар серкені көтеріп тақымына басып алды. Әзірге есеп 3-0 тәжікстандық шабандоздардың пайдасында. Тәжікстандық шабандоз қазір тақымына басып алған серкені. 12-ші нөмірде. Құлжа командасының шабандоздары қалайда тартып алуға тырысуда, бірақ өкінішке орай серке. Мінекей, тәжікстандық шабандоздар келесі салымға қол жеткізді. Есеп 4-0. Мінекей, ресердің қайталап беру сәтінде сіздер көріп отырсыздар. Командалық әріптесімен бірігіп, жұмыла көтерген жүк жеңілдейді. Екі шабандоз бірігіп, қазір серкені қазандықтан бірақ шығарды. Есеп 4-0. Тәжікстандық шабандоздар. Қазір Құлжа командасының шабандозы басып алды серкені. Шабуылда Қытай мемлекетінің шабандоздары не істер екен? Қазандыққа келуін келді, бірақ тәжікстандық шабандоз қазір серкеден 4-ші нөмірде Баубек Әлібек. Серке Құлжа командасының шабандозында, мінекей қазір атының басын кілт бұрып қайтадан қазандыққа келе жатқан шабандозды көріп отырсыздар. Бірақ командалық әріптестері көмектесуге тиісті, бірақ мінекей көріп отырсыздар, орайы келгенде тәжікстандық шабандоздар қалайда қазандығын аман сақтап қалу жағдайында қызмет жасауда. Қазандықтың төңірегінде міне қазір бірінші нөмірде тәжікстандық Дороходжан Холов мінекей қазандығын қорғап, серкеден қапсыра құшақтап алған сәтін көріп отырсыздар. Мінекей бір сирақтан тартып, міне тартыс. Бетіне қарамай, жүзіне қарамай, әкеңдей болса тарт деген көкпар мінекей бізде. Қазақтың нағыз батырлдарының, білекті де жүректі батырлдарының ойыны, көкпар ойыны. Қазір міне командалық жүйеде арнайы ереже жазылған. Сол ережеге сәйкес
өтіп жатқан жағдай бар. Халықаралық көкбөрі қауымдастығы құрылған 2001 жылы Бішкек қаласында. Сол халықаралық көкбөрі қауымдастығын құрған Қазақстан, Қырғызстан, Өзбекстан және Тәжікстан республикасы. Мінекей сол ережеге сәйкес қазір ойын өтуде. Көкбөрі алаңының ұзындығы 200 метр, ені 80 метр, екі қазандық. Қазандықтың биіктігі 1.20, қазандықтың жоғарғы жиегі 3.6, төменгі жиегі 4.4. Қазанның шеңбері радиусы, яғни 2 метр. Қазандықтың жиегі 80 сантиметр, қазанның тереңдігі 50 сантиметр. Мінекей, ал енді көкбөрі алаңында 4 шеңберді көріп отырсыздар. 3 үлкен шеңбер, 1 кіші шеңбер. Кіші шеңберде серке көкбөрі ойыны басталар алдын жатады. Солсын ойын барысында салым салынғаннан кейін серке сол кіші шеңберге тасталынады. Ал үлкен шеңберге серке көкбөрі алаңынан шығып кеткен жағдайда, немесе алаңдағы төреші ойынды тоқтатқан жағдайда, ереже бұзылып, сол сәттерде төрешінің нұсқауы бойынша сол көкбөрі алаңындағы дәу үш шеңбердің біріне тасталынады. Сөйтіп екі командтан бір шабандоз ортаға шығады. Оны қазақша біз жекпе-жек деп ат қойдық. Мінекей, 2 минут уақыт беріледі. 2 минуттың ішінде ол жекпе-жекте ешкім көтере алмаған жағдайда серкені алаңдағы төреші ойын тоқтатып, жаңа тың шабандозды сол шеңбердің ортасына шақырады тың атпен. Мінекей, арнайы ережемен өтіп жатқан командалық жүйеде көкбөрді тамашалап отырсыздар. Екі команданың арасындағы тартыс, бәсеке, мінекей, әзірге тәжікстандық шабандоздардың мерейі үстем болуда. Міне көріп отырсыздар, тәжікстандық шабандоздар әлде де қазандықтың төңірегінде қалайда есепті ұлғайтуға тырысуда. Серке Нұржігіт Абдраховтың тақымында не істер екен? Командалық әріптесімен бірігіп Нұржігіт Абдрахов мінекей қазандықтың төңірегінде, бірақ ешқандай мүмкіндік бермей жатқан Құлжа командасының шабандоздары мінекей көріп отырсыздар. Серкені басып алған шабандоз қайтадан көкбөрі алаңының ортасына қарай шауып шығып, атының басын бұрып мінекей қазандыққа. Бұқтияр Ақбаев мінекей қазір командалық әріптесін міне қазандыққа алып келіп, келесі салымға қол жеткізді. 7-ші нөмірде Нұржігіт Абдрахов. Тәжікстан құрама командасының шабандозы. Мінекей. 1973 жылы дүниеге келген. Астындағы сәйгүлігі торы. Есеп 5-0. Тәжікстан республикасының командасының мерейі үстем болуда. Мінекей көкбөрді басқан шабандозды көкбөр алаңы сыртына ығыстырып шығару әдісі айла тәсілі. Қазір тәжікстандық шабандозды көкбөр алаңы сыртына шығарып жүрген жағдайы бар. Құлжа командасының шабандоздары қазір мінекей төрешінің нұсқауы көріп отырсыздар. Қазандықтың алдындағы шеңберге серке тасталынады да екі командадан бір шабандоз ортаға шығады. Ал енді ереже жөнінде. Қарсыласының атының тізгінінен ұстауға, қарсыласының киімінен ұстауға, қарсыласының атын ұруға, балағаттауға болмайды. Ережеде солай жазылған. Мінекей, ал серкені таза тақыммен шабу керек. Ердің, яғни егардың басына қайыруға, қайырып алып, алып кетуге болмайды. Алаңдағы төреші мұндай жағдайды көрген жағдайда ол шабандозды қарамарға отырғызады. 2 минут қарамарға. Мінекей көріп отырсыздар. Қазір Нұрдәулет Момынов
2 минут уақыт бітті екі шабандоздың. Мінекей 2 минуттың ішінде серке көтерілген жоқ. Алаңдағы төреші тоқтатып, жаңа тың шабандоз тың атпен ортаға шақырды. Міне көріп отырсыздар, қазір тәжікстандық шабандоз еңкейген болатын. Қазір Құлжа командасының шабандозы еңкейді. Бірақ өкінішке орай ақ серке селт етпей шеңбердің ортасында жатыр. Мені кім көтереді деген сыңай білдіргенде мен тәжікстандық шабандоз серкені көтеріп кетті. Тәжікстандық шабандоздың тақымындағы серкені тартып жатыр, мінекей көріп отырсыздар. Ал енді сол Құлжа Қытай мемлекетінен кейін Құлжа командасы, біздің қазақ бауырларымыз сол Қытайдағы команданың жетекшісі Керім Құлов. Команданың жаттықтырушысы Кендебай Әбіш. Мінекей қазір серке Құлжа командасының шабандоздарында серкені тақымына басып алған шабандоз атын басын кілт тоқтатып қарсыластарына тақымындағы серкені ұстатпай жүрген жағдай бар. Төртінші нөмірде Әлібек Баубек. Қалайда серкені тартып алуға тырысып атқан тәжікстандық шабандоздар. Бақтияр Ақпаев 10-ші нөмірде. Мінекей тартыс, дода, кімнің кім екенін қазір тәжікстанды Құлжа командасының шабандозы Әлібек Баубек атынан түсіп қалды, серке де түсіп қалды, алаңдағы төреші не де. Бұл жерде ойындар қарай жалғастыруға мүмкіндік берді. Серке көкпар алаңына түсіп қалған екен. Бұл жағдайда серке 1 минуттың ішінде көтерілу керек. Мінекей серке көтеріліп те кетті. Егер де 1 минуттың ішінде серке көтерілмесе, алаңдағы төреші ойын тоқтатып, серкені шеңбердің ортасына тастайды да, бір-бір шабандозды ортаға шақырар еді. Мінекей кезекті жекпе-жек, серкені басқан шабандоз көкпар алаңының сыртына шығып кетті. Ал енді құрметті көрермендер, осы мемлекет қайраткері социалистік еңбек ері Асанбай Асқаров атындағы 9-ші рет өтіп атқан халықаралық жарыстың демеушілерінде атап кеткім келіп отыр. Ол демеушілер Әлімқұл Молдасынов мырза, Аман Соппеков, Ардақ Алмабек, Әбдіқахар мырзалар, Нұрдәулет Мырзабаев өсерұлы, сонымен бірге Нұрлан Сәрсенбаев, ТО Энергопоток және Шыңғыс Қозыбақов Леспайұлын айтып кеткім келіп отыр. Атап мінекей осы жарысқа демеушілік жасап, осы азаматтардың демеушілігінің арқасында жарыс жалауы желбіреп, мінекей 7 мемлекеттен келген командалар кереметтей қызықты да тартысты көкпар ойынын командалық жүйеде сіздерге сыйға тартып отқан жағдай бар. Мінекей қазір екі команданың шабандоздары, Құлжа командасының шабандозы мінекей қазір серкенің тақымына басып алды, Ардақ Қонысбай. Серке Ардақтың тақымында. Қалайда тәжікстандық шабандоздардың қазандығына серкені салуға тырысып жатқан Құлжа командасының шабандоздары, бірақ өкінішке орай тәжікстандық шабандоздар мықтылық жасап, қазір серкені тартып алып кетті. Көріп отырсыздар, тағы да серке тәжікстандық шабандоздардың тақымында. Алаңдағы төрешінің ысқырығы, серке көкпар алаңының сыртына шығып кеткен екен. Кезекті жекпе-жек, мінекей кім көтерер екен? Құлжа командасының шабандозы еңкейіп серкені көтерді. Мінекей серке Құлжа командасының шабандозында. Құлжа
Серкені басып алған шабандоз тақымындағы серкені ешкімге бермей жүрген жағдай бар. Командалық әріптесіне асырып жіберді серкені қазір. Тәжікстандық шабандоздар қазір серкені басып алған шабандозды көкпар алаңын сыртына ығыстырып шығарып жіберген жағдай бар. Кезекті жекпе-жек. Мінекей құрметті көрермендер, ойынның екінші бөлігінің де соңғы минуттары өтуде. Есеп 5-0. Тәжікстан Республикасының командасының мерейі үстем болуда. Ал енді осы жарыста келіп тамашалап отырған көрермендерде шек жоқ. Мінекей қазір көріп отырсыздар. Осы ойындағы салынған салымдарды көрсетіп жатқан режиссердің мінекей Нұрдәулет Момыновтың салымы. Ал енді сіздермен бірге болған Қазақстан ұлттық телеарнасы, әскери патриоттық және спорт бағдарламалары шығармашылық бірлестігі хабарды жүргізген Мұрат Қыдырбай. Келесі көкпар додаларында кездескенше ағайын.